Атом электр станциясы әлемдегі ең қауіпсіз өндіріс ошағы. Дегенмен оның қажеттілігі әлі күнге дейін талқыланып жатыр. Энергетика мамандары электр станциясы ауадай керек деген пікірде. Ал сарапшылардың айтуынша, егерде АЭС салынбаса, ел экономикасында шығындар азаймай, керісінше одан сайын көбеюі мүмкін. Бүгінде әлемнің 30-дан астам елінде АЭС бар, қазіргі АЭС-терде бірнеше қауіпсіздік жүйесі қатар жұмыс істейді. Радиоактивті материалдардың сыртқа таралуына жол бермеу үшін реактор бірнеше қабаттан тұрады. Қорғаныш қабықшаларымен жабдықталады. Қауіпсіздік жағына келетін болсақ, атом электр станцияларына және де зерттеу реакторларына қойылатын талаптар халықаралық ұйымдардан ол бірдей. Яғни эксплуатация жағынан және де қауіпсіздік жағынан. Мысалға, біздің институттың реакторына жылына МАГАТЭ-ден 3 мәрте келеді жаңа комиссия. Бүкіл жұмыс істеуін қадағалайды. Содан кейін барып, өзінің қорытындысын жазып, бізге ұсынады. Осы 57 жылдың ішінде ешбір ақаулықсыз және де авариялық жұмыстар болған емес.